сырласу айдары достар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар тағдырдың сыйы жан сырымды сіздермен бөліспекшімін ақыры бір жеңілдеп қалармын деген оймен сіздерге айтармын деп отырмын жігіттер мені көрсе гүлге үймелеген арадай құжынайтын сұлу біткеннің басты ұстататынындай мен де тым тәкаппар едім ешкімді өзіме тең көрмеуші едім бірақ еш уақытта бір жаманға да қор болып өмірім өтеді деп ойлаған емеспін тағдырдың біз күтпеген тосын сыйы көп балады екен ғой жоғарғы оқу орнын бітірер бітірместен тұрсын есімді жігіттің етегін ұстадым несімен баурап алғанын білмеймін әйтеуір сол дегенде жібім босап кететін астана қаласына көшіп келдік ол кезде астана целиниград деп аталатын еді Жатаханадан бір бөлме алып сонда тұрып жаттық оның әке шешесі ауылда тұратын демалыс күндері барып тұрдық ауылға барғанда ағайын туысының бәрі маған тағы аң көргендей аңтарылып қарайтын баста түсінбей жүрдім сөйтсем тұрсын бұрын да үйленіп әйел жіберген екен ғой қайдан білейін бәрібір білгенмен де не пайда болары болды бояуы сіңіп қойды қойшы сонымен не керек екінші қысым дүниеге келгенше іш шай деп ұрысып көрмеппіз ол да мен де оқыған көзі ашық оқыған адамдармыз ашуымыз кеп тұрса да орнымызды біліп үндемей құтылуды әдет қылатынбыз шы жылдардың орта тұсы елдің бәрі қиналып алағап қалап кеткен кез тұрсын да солардың қатарына қосылды басында ақшасының басын бір біріне қоса алмай біраз қиналды кейіннен жолын тауып үйреніп алған соң саудасы жүре бастады ең өтімді тауар асық түлік емес пе қант шай макарон өнімдерін әкеліп сатты ресейлік көліктің өзін ол кездері мен деген адамдар мінетін ал шетелдік көлік дегеннің кейбіреулердің түсіне ғана кіретін тұрсын біраз ақшаның басын құрап темір тұлпар алды басымызда үйіміз жоқ мәшіненің не керегі бар деп мен оған ренжідім асықпа оны да аламыз әлі деп мені жұбатты расында арада көп уақыт өтпей ақ баспаналы болдық тағы да біраз ақшаның басын құрап тұрсын азық түлік дүкенін ашты сатушы жалдадық енді тек ақша санап отыру ғана тірлігіміз артық ақша адамды бұзбай қоймайды білемін тұрсынның анда санда кетімі мында кетімі көбейе бастады өзі де көріктен кенде емес астында сәйгүліктей атырлап тұрған әдемі көлік ондай адамға кім кетәрі дейсің оның үстіне қалтасы толы қаршылы еркек болса қазақ байыса қатын алады деген қалай құп айтылған үшінші қабаттың терезесінен сыртқа телміріп талай таңды көз атырдым десеңші жылдың әр мезгілінде қар жауғанда да жаңбыр төккенде де түн бойы түк көрінбес терезеден телміріп әйнекті көз жасым жуды талай үстінен арзан қол әтірдің иісі бұрқырап тау қайырып келгендей таң ата босағадан аттайтын өтірікті де қалай шебер ұйқастырады десеңші Оқ шіркін еркектер ай таң қаласың талай мәрте жылап та айттым жайбарақат отырып та айттым бірақ қояр болмады нәпсінің құлына айналған адамның көзі байланып қалады білемін одан қайран жоғын біліп бармағымды шайнағаннан басқа амалым болмады бір жолы балаларға киім кешек алмақ болып базарға дейін такси ұстадым таксист сөзі бар екен базарға дейін біраз әңгіменің тиегін ақтып тастады келер жолы тағы бір шаққа бармақ болып жиналғанымда әлгі таксиді тоқтатыппын кәдімгідей көстанс болып қалдық қандай әдемі тартымды келіншексің сенің жолыңда жаныңды құрбан етсең де аз емес деп ол да айта бастағанда өзімдің әйел екенімді ұмыта бастағанымды білдім айдаладағы еркек тамсанып үзіліп отырғанда күйеуімнің істеп жүрген түрлігі есіме түсіп көзіме кеп қалған жасты әзер тыйдым босап бара жатқан буынымды бекітіп ләмем демей барар жеріме барып түсіп қалдым құрсын еркек қой солақай жүрісімен жүрсе жүре берсін асары болса жанымды күйдіріп күйдіріп қояр қоймаса арына салдым ал бірақ мен өліп қалсам да мұндай азғындық жолға түспеймін әке шешемнің миыма құйған ар ұят мәселесін жылы жауып кете алмайды екем менің табан тіреген нүктем осы болды тағы бір жорығынан оралған түні тұрсынға бізді іздеме дедім деп балаларды жетектеп үйден шығып кеттім қайда барам әрине төркініме одан басқа мені үш баламен құшақ жайып қарсы алатын адам бар ма бұл кезде әбден төзімім таусылып жүйкем жұқарып біткен еді құрсын байлығы да ақшасы да дедім жанның тыныштығын таппаған соң ақша не керек байлық не керек бала шағамның киімімнен басқа ештеңе де алмастан ауылдағы төркініме тарттым кейіннен көрші келіншек артымнан звондап күйеуімнің үйге қыздар әкеліп бар дүниені ұрлатып құртқанын дүкенді құмар ойынға тігіп жібергенін естідім қоры таусылғанша мені іздемеген тұрсын екі жылдан кейін басы салбырап келіп тұр күйіп кеттім әкем ақылға сал енді адам болатын шығар шекесіне тиді ғой деп мені онымен қосығымды қосып бірге жіберді шешем болса әкемнің ығынан шыға алмайды сонымен қолында қалған аз ғана ақшасына облыс орталығына келіп кішкене екі бөлмелі үй сатып алдық бүгінде барынан айрылып маңдайы тасқа тиген күйеуім қара жұмыс істеп нәпақа тауып жүр әйтеуір бала шағасының тамағы киімі қыдыратынымыздан артылып тұрады соған да шүкір барға қанағат одан артық тапқанын қаламаймын да өйткені қолына артық ақша білсе күйеуімнің құтырып кететініне көзім жетті иә yeah, қазақ байса қатын алады деген мақал қалай дәлме дәл айтылған десеңші достар қазақша контент қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар сіздер де ютуб арқылы осылай видео түсіріп табыс тапқыларыңыз келсе менің инстаграм парақшама жасаңыздар болады видеода көрсетілген аккаунтқа жасыңыздар. мен сол жерде сіздерге жауап беретін боламын дайрек бөліміне жасыңыздар.